Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Облыстық Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театрында «Адасқандар» премьерасы сахналанды. Жаңа қойылымды көрермен қауым қалай қабылдады? Ұлт ұясы Ұлытау ауданында жаңа нысандар бой көтеруде. Аудан орталығында соңғы 2 жылда орын алған өзгерістермен облыс әкімінің бірінші орынбасары танысып қайтты. Қарағанды хайуанаттар бағының басшылығы неге науқас жануарлармен сау жыртқыштарды қоректендіріп келген? Не себепті жаңа туылған төлдер тіркелмей қалған? Тірек қимыл жүйесімен ауыратын балалар мектепсіз қалмақ. Оларға арналып салынып жатқан ғимарат құрылысы қаржының жоқтығынан тоқтап тұр. Бұған облыстық бюджет қорынан бөлініп келген ақшаның тоқтатылғандығы қол байлау болып тұр, дейді басшылар. Жалпы облыс бойынша білім беру ошақтары мен балабақшалар құрылысын толықтай аяқтау үшін 700 миллион теңге керек. Білім беру ошақтарының құрылысын толықтай аяқтау мәселесі қазір өткір күйде тұр. Себебі олардың біразының жұмысы өткен жылдан бері мәресіне жетер емес. Құрылыс жұмысы келесі жылға шегерілген қара тізімнің көшбасында Абай, Жаңаарқа, Бұқар жырау аудандары мен Балқаш және Жезқазған қалаларындағы балабақшалар да бар. Мамандардың айтуы бойынша бұл ғимараттардың барлығының да жұмысы 80%-ға аяқталған. 2014 жылдан бастап құрылыс аяқталмай келе жатқан 6 білім ордасын қолданысқа беру үшін 700 миллион теңге қажет. Көрсетілген сомадағы бюджеттік сұраныс экономика басқармасына жіберілді. Облыстық құрылыс басқармасы басшысының міндетін атқарушы Бауыржан Исабаевтың берген мәліметтері бойынша соңғы 9 айда құрылыс жұмыстарына бөлінген 7 миллиардтан астам қаржының 5 миллиарды толықтай игерілген. Бүгінгі таңда облыста 43 әлеуметтік маңызы бар нысандардың құрылыстары жүріп жатыр. Оның үшеуі қолданысқа берілген. Айта кету керек, бұл нысандардың біразы бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында салынуда. Управлению строительства. Құрылыс басқармасына әлеуметтік маңызды нысандардың құрылысының процестері мен оларды уақытында пайдалануға беруді қамтамасыз етуді ерекше бақылауға алуын тапсырамын. Облыс әкімі аудан басшыларына құрылыс жұмыстарына қатысты мәселелерді қазан айының соңына дейін кешіктірмей шешуді тапсырды. Әсіресе Саран қаласындағы жылу қазандығының жұмысын әлі күнге дейін созып келе жатқан мердігер компанияны қатаң бақылауға алуды ескертті. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театрында «Адасқандар» премьерасы сахналанды. Қойылымда түрлі діни ағымдардың жетегінде кеткен жастардың қилы тағдыры суреттелген. Сонымен қатар оңай жолмен баюдың жолын көздеген діни секталар мен қоғамдағы оқиғалар көрсетілді. Спектакль облыстық әкімдіктің тапсырысы бойынша дайындалып, театр ұжымының еңбегімен көпшілікке жол тартты. Алланың ақ жолынан айырылуымыз керек. Жаудай асақ, жаңылы боламыз. Сондықтан қолымызға қару болды. Біз Алланың ақ жолындамыз. Пьесаны театрдың актері, режиссер, драматург Кеңес Жұмабек жазған, ал қоюшы режиссер Сламбек Жұмағали. Спектакльде мұсылман елдеріне барып, жылдан байысыңдар деген сылтаумен жастарды алдап Сирияға жіберген террористік топтардың әрекеттері бейнеленді. Қазақтың ата-бабасынан келе жатқан қалыптасқан салт-дәстүрі, діні бар. Сондықтан жастар қауымы көрінгеннің соңынан ермей, осынау қойылымнан үлгі алса екен, дейді режиссер. Сол исламның хадисті, Құранды түсінген болып басқа жаққа кетіп жатқан жастар адаспас екен деп ойлаймын. Сол үшін қойылған дүние менің жанайғайым бұл. Оқиға желісі бойынша Баянғали есімді азамат әкесінің тілін алмай, әйелі баласымен Сирияға аттан кетеді. Ақырында мемлекеттік органдардың араласуымен атасы немересін қайтарып алады. Ал Баянғали мен әйелі Нұргүл баласына ие бола алмаған үшін содырлардың қолынан қаза табады. Премьерада тек қана Қазақстандағы жағдай емес, Ресейдегі, Орта Азиядағы өзекті мәселелер де қозғалған. Рөлдерді дайындауда басқа қойылымдарға қарағанда ерекшеліктер болғандықтан біраз қиындық туғызды, дейді басты кейіпкерді сомдаушы Амангелді Мұқашев. Қазіргі заманда қозғалып отқан күрделі мәселе ғой. Жастардың мынау діни бағытта, діни жолда көбінесе білмей жатып, мәсхабының қандай екенін білмей жатып, жолдан адасып кетіп жатады да. Бұның үлкен тәрбиесі бар. Талай туындыларды ойнап жүрміз, бірақ мынау өзі қиындау туынды болды да. Бұл өзі жан басымызға оңтайлап түспей қойды біразға дейін. Екі айдан артық дайындалдық. Yeah.
қойылым өзге елдің босағасын күзеткенше өз еліңді көркейтуге атсалыс, туған ел жұртыңның қамын ойла деген түйінмен аяқталады. Спектакльге аймақ басшысы мен шенеуніктер де қатысты. Аталмыш туынды қоғам дертінің алдын алу мақсатында облыс әкімшілігі мен діни басқарманың тапсырысы бойынша сахналанды. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбек, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аурухана, спорт кешені, туристік саябақ пен су жаңа баспаналар. Бұл Ұлытау ауданында соңғы 2 жылда пайда болған нысандар. Мемлекеттік бағдарламаның арқасында іске асқан жобалардың жұмысымен облыс әкімінің 1-ші орынбасары Асылбек Дүйсебаев танысты. Асылбек Дүйсебай жұмыс сапарымен Ұлытау ауданына барды. Мұнда жұмыспен қамту 20-20 бағдарламасы аясында отбасылық дәрігерлік амбулатория салуды шенеуніктер бірнеше жылдан бері қолға алған. Республикалық бюджеттен 91,2 миллион теңге қаржы сұратыпты да. Мердігер жеке кәсіпкер құрылыс фирмасы 2015 жылға 45,6 миллион теңге сөйлесіпті. Нәтижесінде 48 жұмыс орны ашылған. Оның ішінде 17 адам жұмыспен қамту 20-20 бағдарламасы арқылы уақытша жұмыспен қамтылып отыр. Құрылыс мерзімі 2016 жылы аяқталады деп жоспарланған. За отчетный период составил 1,599 млн. При скорректированном плане 1,564 млн. То есть 102,2%. Ал дене шынықтыру саласында ағымдағы жылдың шілде айында спорт кешенінің құрылысы басталыпты. Қазір іргетасы толық аяқталып, қабырғалары қалануда. Жобаның жалпы құны 306 миллион теңге. Жергілікті бюджеттен бөлінген қаражаттың тек 65 миллион теңгесі жұмсалған. Бұл нысанда күрес, бокс, баскетбол, кіші футболдан балалар жаттығатын секциялар ашылмақ. Уже опоздание на центр металлургстрой и ИП этот самға. Надо ему говорить что-то. Сондай ақ Ұлытауда қолжетімді баспана мемлекеті бағдарламасы аясында коммуналдық тұрғын үйлер бой көтерілген. 2 жылда аяқталған баспананың кілттері қараша айында халыққа табысталады деп күтілуде. Комплексный программа жазған Сатпаев Ұлытау развитие. Сол бойынша жылында до 2020 года осы 20 үй тапсырылған бізге. Біз перевыполняем. Жылына ежегодно 4-5 үй салып бітіруіміз керек. Біз больше делаем. Ауданның туристік тартымдылығын арттыру мақсатында Ұлытау селосының орталығының хан алаңы тарихи кешенінің құрылысы салынған. Кешенде Керей Жәнібек ханнан бастап 20 ханның есімі 2 гранит тасқа қашап жазылған. Салмағы 12 тонна мыстан жасалған. Ханның бейнесі кешен ортасындағы тұғырға орнатылыпты. Демеушілік қаржы арқылы 16 миллион теңге бөлінген. Сонымен қатар кәсіпкерлердің бизнесін дамыту мақсатында су өндіру жобасы да мемлекеттен қолдау тауыпты. Ұлытаудан 5 километр жердегі Жұмабай тоғанындағы нысанның аумағы 220 шаршы метр. Ағымдағы жылы су өндіруге қажетті құрал жабдықтарын алып, Оразай минералды суын шығаруды бастап кетіпті. Қазіргі уақытта 3 жаңа жұмыс орны ашылыпты. Суды Алматының институт кардиологии и внутренних болезней институт солар бүкіл анализ тапсырдық, берді. Олар бірінші намбады, что бізде ондай су бар бізде Ұлытауда. Сосын бәрін қара, бәрін сеп, өзі өзі қарап, жақсы дейді, нормально су. Сеп атырмыз. Облыс басшысының бірінші орынбасары сұранысы жоғары дәл осы кәсіпорынға ерекше көңіл бөлетінін айтты. Өйткені күнделікті көлемі 1,5 тонна су шығару бөлінсе, дәл қазір сұранысы көптігінен күніне 3 тонна су шығарады екен. Қазақмыс корпорациясы және Жезқазған, Сәтбаев қалалары мен Ұлытау ауданының сауда нүктелеріне жеткізіп отырады. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюн, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Вакцинация против инфекционных заболеваний очень необходимое дело. Проведение вакцинации сохраняет здоровье молодых, особенно детей. Очень важно помнить родителям, что необходимо проводить профилактические прививки. Бояться этого не нужно. А если даже в легкой форме заболевает, то осложнений, опасных для жизни, никогда не бывает. Строго обязательно проводить профилактические прививки для того, чтобы не было проблем со здоровьем нашего начинающего жить поколения. Пройти обязательную необходимую вакцинацию. Вопросов буду не буду.
не должно быть. Вот советская система вакцинации, мы же все выросли в этом, мы все получили прививки, она самая действенная, самая результативная. И надо не бояться и обязательно защитить детей. Вы не имеете права подвергать своих детей такой опасности. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қарағанды хайуанаттар бағының басшылығы ауруға шалдыққан жануарлар мен сау жыртқыштарды қоректендіріп келген. Ал жаңа туылған төлдерді тіркемей, оларды заңсыз сатып айналысыпты. Осы және тағы бірнеше құқық бұзушылықтарды мамандандырылған табиғат қорғау прокуратурасының өкілдері жоспарлы тексеріс барысында анықтады. Бұдан бөлек хайуанаттар бағында өрт қауіпсіздігі мен эвакуациялау жоспары да стандартқа сай жасалмаған. Тіпті кейбір аңдардың торларында тазалау жұмыстары да жүргізілмеген. Ал 2012-2014 жылдар аралығында басшылық қажетті ветеринариялық құжаттарсыз, тіпті тексерістен өткізбей 183 жануарды зообаққа қабылдапты. Заңды өрескел бұзғанын қызметкерлер мойындағанымен кінәлі тұлғаларды жазаламапты. Тіпті кейбірі әлі күнге дейін жұмыстарында істеп келеді екен. Қазір бұл іспен құзырлы орган өкілдері айналысып, қылмыстық іс қозғапты. Сонымен қатар тексеріс барысында жануарларды, яғни ауру жануарларды, қартайған жануарларды жыртқыш аңдарға тірідей берген осы хайуанаттар бағының әкімшілігі. Оны өздері мойындап отыр, қажетті құжаттар да бар. Қарамұрын станциясында кішкентай бүлдіршіндерге арналған жаңа шағын орталық ашылды. Естеріңізге сала кетейік, осы уақытқа дейін жергілікті халық мектептің жартысын емденіп келген, бұрынғы директордан ғимаратты босатуды сұраған болатын. Тіпті тұрғындар бұл мәселе туралы елбасына да хат жазған. Ақыры көпшіліктің жанайқайы жерде қалмады. Қуанышты тойлаған жергілікті тұрғындар мәселелерінен сырт қалмай, оны шешуге атсалысқан біздің арнамыз бен тілшілерімізге алғыстарын білдірді. Шет ауданын ала жаздай шулатқан Қарамұрын станциясындағы мектепке дейінгі білім беру орталығының мәселесі ақырында өз шешімін тапты. Мектептің жарты бөлігін өзінің тұрақты баспанасына айналдырған оқу ордасының бұрынғы директоры басқа үйге көшіп, жергілікті тұрғындарға орталық ашуға мүмкіндік берді. Осы уақытқа дейін дәлізде сабақ оқып келген балалар енді сыныпта отыратын болады. Жөндеу жұмыстарына аудан әкімшілігі 3 миллион теңге қаржы бөлген. Бүгінде іші сырты тазаланып, әсемделініп, әрленген ғимарат енді жеке бастың емес, балдырғандардың игілігіне жаратылмақ. Өзіңіз көргендей, мынау мектептің екінші шағы біздің жаңағы осы ауылдың 12 баласына арналып шағын орталық ретінде жасалды. Содан кейін жылу жүйесіне модульдік қазандық қойылды. Осы жұмыстардың бәрін уақытымен сәтімен Қожайли атты жауапкершілікті серіктестігі жаңағы ұтып алған сумма деді ол 3 миллион теңгенің көлемінде ақша бөлініп, соған мен осындай жұмыста атқарылды. Еркетай шағын орталығы елбасы бастамасымен іске асырылып жатқан Балапан мемлекеттік бағдарламасы аясында ашылып отыр. Балаларды оқуға және тәрбиелеуге білікті мамандар тартылған. Материалдық база да жақсы жабдықталған. Балалардың қазақ және орыс тілдерінде білім алуға мүмкіндіктері бар. Ауыл тұрғындары шағын орталықтың ашылғанына дән риза. Мәселені шешуге үлес қосқан арнамыздың тілшілеріне де өз алғыстарын білдіруде. Бірінші Қарағанды каналына да ризамын. Бәріне-бәріне өте үлкен рахмет. Чүлпан Нұрланқызы шағын орталықтың тәрбиешісі, тәжірибелі маманның жұмысы жүргеніне де біраз уақыт болған. Енді міне орталықтың ашылуына орай мамандығы бойынша жұмыста табылды. Басшыларға рахмет осы шағын орталықты ашып отқан. Сосын көбіне атсалысқан осы ауылдың тұрғындары, ата-аналарға рахмет. Бүлдіршіндер біздің болашағымыз. Сол болашағымызға жағдай жасауымыз керек. Сонда жағдай жасағанда ана бұлардан үлкен ғалымдар, атақты талант иелері шығу әбден мүмкін. Ал Қарамұрындық жоғарғы сынып оқушылары станциядан 5 шақырым қашықтықтағы Красная Поляна елді мекеніне қатынап оқиды. Жеткіншектерді мектепке алып барып әкелу мәселесі де шешілген дейді әкімшілік қызметкерлері. Орталықтың ашылу салтанатына орай бүлдіршіндер келген қонақтарға шағын концерт ұйымдастырып, өз өнерлерін ортаға салды. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде, мемлекет шілде айында сауда орындарына тіркеу жады бар, онлайн режимінде жұмыс жасайтын кассалық құрылғы орнату қажет деп заң қабылдады. Алайда жаңа жүйені енгізуге міндетті құрылымдардың өзі дайын болмағандықтан келесі жылдың басына дейін шегерілді. Ал жергілікті салық басқармасының мамандары заманауи құралды орнатпаған кәсіпкерлерге салық саламыз деп күш көрсетуде. Кәсіпкерлер мен сала мамандары бас қосқан баспасөз конференциясында аталмыш мәселе талқыланды.
Кәсіпкерлердің айтуынша, сауда орындарына кассалық құрылғыны орнату бүгінгі таңда тиімсіз. Себебі заманауи құрылғы әлі сатылымға түсе қоймаған, немесе жеткіліксіз. Жаңа қондырғы шетелде жасалатындықтан аса қымбат. Мемлекеттік кіріс комитетінің өзі келесі жылға дейін саудагерлерге кеңшілік берген. Ал салық басқармасы қызметкерлерінің пікірінше, кассалық құралға шілде айына басап тапсырыс беру керек. Саудагерлер 30 күннің ішінде жаңа құрылғыны орнатпаса, айыппұл салынбақ. Когда вот на портал ОФТ порталына кіріп, шілде айынан бастап тіркелу қажет. Сондағы телефон нөмірлеріне хабарласып, қажетті ақпарат алуға болады. Алайда бізге әлі ешкім хабарласқан жоқ. Сейчас сколько не хожу, или сертификатов нету, или вообще вот этих приставок нету, или очень дорогие. Ал Қазақтелеком қызметкерлері кассалық құралды жеке кәсіпкерлерден сатып алмай, компанияның қызметін қолдануды ұсынуда. Барлық техникалық қызмет те осы байланыс операторы арқылы жүргізіледі. Тарифтің құны 1500 теңге, абонементтік төлем және қосылу қызметі шамамен 20 000 теңгеден асады. Аталмыш қызмет ғаламтордан бөлек жүйе. Өзге байланыс операторларына қарағанда Қазақтелекомның жұмысы арзан болып саналады. Басқа байланыс операторларында қызметін қолдануға болады. Алайда ең арзаны біздің компанияның қызметі. Айына 16 000 теңге төлейсіздер. Оған қоса басқа да ақылы қызметтер бар. Жиын барысында Қазақстан кәсіпкерлері қауымдастығы мен бизнесмендер мемлекеттік кіріс комитетіне келесі жылға дейін кассалық құрылғыны орнатуды созуға ұсыныс жасауға келісті. Егер комитет басшылары келіссе, бизнес өкілдеріне кеңшілік жасалмақ. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық полиция сапы жаңа қызметкерлермен толықты. Бүгін олар ішкі істер гарнизонында салтанатты түрде ант қабылдады. Сонымен қатар тәртіп сақшылары қысқы киім үлгісіне ауысты. Жаңа арнайы киімнің сапасын басшылық құрам тексеріп көрді. Қазақстан Республикасының азаматы ішкі істер органдарына отырып, Қазақстан Республикасының заңдарын сақтап отырады. Жылына 2 мәрте өтілетін саптық шерудің қатарына жаңадан 35 маман қосылды. Аянбай еңбек етуге ант бергендердің қатарында Айдар Данияров та бар. Басшылық өкілдері алдында ант қабылдап жатқанын ол үлкен мақтанышпен айтады. Бүгін бізде өте маңызды шара өтіп жатыр. Генерал алдында ант қабылдап, өз отанының алдында адал қызмет атқарамын. Мұнымен қоса кәсіби біліктілікті арттырып келген 5 маманға лейтенант шені салтанат түрде табысталды. Жаңа қызметке кіріскен тәртіп сақшылары өзге әріптестермен сап түзеп шеру жасады. Жиын соңында жедел арнайы жасақтың жауынгерлері жекпе-жек өнерінің түрлі әдіс айласын көрсетіп, қару-жарақтың заманауи түрлерінен ату шеберліктерін байқатты. Гарнизондық саптық тексерісте сақшылардың қысқы киім үлгісінің сапасы да назарға алынып, жеке жетон белгілері тексерілді. Басшылықтың сөзінше, халықпен тығыз қарым-қатынас жасайтын полицейлердің сыртқы киім үлгісі мен керек жарағы сай болуы міндетті. Қоғамдық тәртіпті қадағалауға кірісетін қызметкерлердің отан алдындағы борыштарын адал өтейтініне сенім білдірді облыстық ішкі істер департаментінің басшысы. Мен ойлаймын, осы бүгінгі біздің қатарымызға қосылған полицейлерге бүгінгі күн өздерінде есте қалады. Не айтам енді? Адал қызмет етсін отанымызға, мемлекетімізге. Мұнымен қоса ішкі істер органдарының қызметкерлерінен білуге тиіс заң жобаларын сұрастырылып, олардың білім деңгейі де бағаланды. Жылына 2 рет өткізіліп тұратын мұндай шара қоғам қауіпсіздігін қамтамасыз етуге септігін тигізбек. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.